Ва иза саалака ибади анни. Егер сенен құлдарым мен жайында сұраса, ей пайғамбар. Әшейінде басқа аяттарда айт оларға деп айтушы еді. Бұл жерде айт деген сөзді айтпайды. Қараңыз қалай көрсетіп жатыр. Құл мен өзінің арасындағы байланысты. Ешкім керек жоқ деп жатыр ортаға. Ва иза саалака ибади анни. Егер құлдарым сенен мен жайында сұраса, фа инни қарибун. Мен жақынмын дейді. Міне қараңыздар. Мен жақынмын дейді. Бұл күре тамырымыздан жақын бізге. Іші сыртыңды біледі ол. Күллі қандай жағдайда өмір сүріп жатқаныңды біледі ол. Ризығыңның көлемін ол біледі. Жағдайыңның жолын ол біледі. Қандай нәрсе бөгеттеп тұрғанын ол біледі. Асулардан қалай асу керек екенін ол біледі. Одан артық кім шеше алады сіздің жағдайыңызды? Мен сондықтан осыны Раббым тек өзіңнен тілеймін деген дұға егер көп болса, біз Алланың құдіретіне танысатын едік осы өмірімізде бар ғой. Біз көптеген жағдайларда жаңағы біреуден жаңағындай бір ибадат мағынасында болмаса да, бірден ана телефонды алып, бәке мынандай жағдай болып қалды дейміз біз. Бәке не істейміз деген. Қараңыз біздің жүрек қандай әлемдердің Раббысын құрметтемей жатыр ғой. Әлемдердің Раббысы мен жақынмын. Не сұрағалы тұрсың деп жатыр да. Жақындығын түсіндіріп жатыр. Мен жақынмын дейді. Уджибу даъвата дағи иза даған. Қараңыз, менен тілеген адамның тілегіне жауап берем, маған менен тілеген кезінде дейді. Міне. Менен тілеген кезінде тілегеннің дұғасына жауап берем дейді. Қараңыз, шаруа қандай оңай асылы. Бірақ адам оны өзі қиындатады. Сондықтан сол аяттағы тәрбиені қосып кетсек, осы Алла Тағала менің дұғама жауап беру үшін менің тарапымнан қандай нәрсе болу керек? Қысқаша айтсаңыз деген сұрақ болса егер. Алла Тағала онда қысқаша айтады. Жаңағы дұғаның соңында айтады: "Ужибу даъвата дағи иза даған." Менен тілегеннің дұғасына тілеген кезінде жауап беремін. Олай болса шартым былай дейді. Фалиястажибули. Сендер де мен, ей иман келтіргендер деген кезде, я Раббымыз деп жауап беріңдер дейді. Мысалы бүгін бір хадисті оқып отырдыңыз. Жаңа ол хадисте бойымдағы бар бір күнә болуы мүмкін. Сол хадисті оқыдымда жаңағы күнәнің алдында, мысалы ғайбат деген нәрсе, ғайбаттама деді. Болды. Егер бүгіннен бастап ғайбаттамайтын болсаңыз, сіз жауап бердіңіз Аллаға. Болды, сіздің дұғаңызға жауап беріледі. Фалиястажибули валиюмину би. Және маған шынайы иманмен иман келтіріңдер дейді. Яғни жалғыз Алла деген жүрек соқсын дейді жүректеріңде. Сонда дұғаларыңа жауап кете береді дейді сендерге. Міне.